Со бир булайыкка чыккан адамдар дегенде сонун текстерип атыр мекен? Со бир булайыкка ана дуйундан көрөдү го TikTok'тан, я? Я, я, я. Сонун көргөндөрдү текстерип атыр экен. Ал текстергенден кийин эмне істейді екен? Жазалап бирден істей ме екен, жоқ? Қорқытам екен қалай? Оны текстергенден кийин әрине сен неге көресің? Я ана жақта деп. Оның үстіне дегенін ана көлденең жайлауында Қабанбай батырдың несін ескертішін алып тастаған ғой. Я, я. Мүмкін қайтадан бір саясат орнаған шығар, сөйтіп тексеріп. Қазір әпеке мен 3-4 жылдан бері ондай сөз айтып көрмеген болатын, бірақ қатты қорқып тұр енді. Ештеңе айтпаймын, ештеңе айтпаймын деп. Жаңа не деді дейсің, әпекең сонда не істеді дейсің? Ана бір бұлайықты көргендігі үшін елдерді, бүтін елдерді тексеріп жатыр дейді. Телефондарын тексеріп, сөйтіп не істеп жатыр дейді. Әпекеңе де қысым болған ба сонда? Сондай шығар деп қорқтым, білмеймін. Жүрдім, жолдап бер десем, жолдамай қойды. Алты алдым, оны өзім хабарласам. Болмаса ол не, намаз оқып, ешқандай не қылатын емес, үш баласын, жеті баласын бағып отырған тесірейді ғой. Әпекең қай жерде, тоғыстарда тұрады ма, қай жерде тұрады? Мен тоғыстарда тұрады. Иә, иә. Онда сол тоғыздар оды. Мен осыны сенен бірінші рет естіп тұрмын, ана осы бір болайыққа көрген үшін тиісіпті деген. Сонда тоғыздар оды бір қатаңдау саясат жүріп тұрған ғой елден өзгеше сонда. Сондай ұқсайды. Мен қайсы күні әпекем бір айтып қалды, мен өзім хабарласқанда хабарлашшы деп. Сөйлеген неге өйтіп тұр деп. Енді мүмкін қолы бос болмағаннан кейін мен постоянно күнде 1-2 рет шығып сөйлесіп тұрып, әпекем сөйтіп айтты. Сенің мен енді ана қарбалас болғаннан кейін сөйтіп айтып тұр ма жоқ деп сөйтіп ойлап қойдым. Сөйтіп хабарласпадым, бүгін сөйлеп қойыпты. Мен өзім сөйлегенде сөйлейінші деп. Иә. Не болды десем, осындай пепадан басталып жатыр. Бүтін елдерді мен артық ештеңе айта алмаймын деп сөйтіп мен білемін ғой жақсы саясатын. Сенің мен жоқ тұрайыншы, балаларға жақсы қара бол, аман бол деген сияқты осы сөздерді айтып жатыр ғой. Шымылдың неге жақпайтын жолдап берсем, жолдамаймын деп. Қайтадан адамдар ұстап жатыр деп онда ештеңе айта алған жоқ? Оны ештеңе айта алмаймын. Иә. Өткенде ана қабекенің мүсінінде сол жерде қоян еткен, иә? Сол. Иә, көлденең жайлауында ғой, көлденең жайлауында. Енді маған хабарласпай ақ қой дей ма, сонда не дейді? Иә, хабарласпай ақ қой деп, ішінен жоқ тастаймын деп жетті. Туған әпекең ғой, иә? Иә, туған әпекем. Ол тағы да хабарласа берсең не дейді екен? Ала ма сен хабарлассаң айту? Неменеге қорқасың деп, қорқпай ақ қой деп сөйтсем, ештеңе айта алмаймын, білесің ғой, білесің ғой деп сөйтіп фермадан бастап жатыр деді. Бүтін бәрінікі сөйтіп тексеріп жатыр. Басқа аудандарда қандай екен ештеңе естіген жоқсың ба? Мен тағы бір неменеге мен күйеуімнің әпекесіне звондап көрейінші, не болсын. Иә, иә, хабарласып көрсін. Ол кісі анада неде ғой, ол кісіде сол таныстырады ғой. Иә, сұрап көрші тағы да, басқа аудандарда, басқа ауылдарда қалай болып жатыр екен? Білмеймін, бұрын да сөйтетін ғой, қай жерге жүрсең телефоныңды тексеріп тұр, майыңнан да қорықпайсың ғой, өйтіп қанды шығып жіберетін түрі. Осы жерге келгеннен кейін де хабарласып қайдасың, үйің нөмірін айт деген соң мен айтқан болатынмын, немене кешке шейін маза бермейсіңдер, қытайда да бізді өстіп тыңдап жүргенсіңдер. Үйіміз тастап, кәсіптіміз тастап келдік, неменеге кешке шейін бізге звондай бересіңдер деп. Енді сөйлейтін болсаңдар сендерді мен үстілеріңнен арыз беремін деп сөйтіп едім, жоқ болды ғой. Болмаса күнде тексере беретін. Осы жерге сендер көшіп келгеннен кейін де сөйтіп мазаларыңды алды ма? Қанша уақыт алды мазалар? Бір жылдай сөйтіп жүрді. Сенен кейін мен ішімнен жұлып тастасам, шешеме барып неге қызың ішімнен жұлып тастайды деп. Сонан кейін қайтадан не істегенмен
кейін мен өздеріне айттым келе сенендей шешеме мазалайтын болсаң осы сөздерің бәрін мен неге халықараға бәрі жариялаймын деп сөйтіп едім кейін шешемді де мазаламайды сотпен сөйлемейтін болады мен енді одан да қаттырақ не қылайын десем мен туыстарым бар ғой туыстарым бар ғой десем өзі де әпекем үш баласым күйеуі қайтыс болып кеткен ғой бағып жүрген әрең бағып жүрген адам сөйтіп зарисын алып білмеймін әйтеуір болмаса олардың ол жақта қазақтың қолына не келер иә саясат тоқпайды иә жұбанышы бастайды деп иә ол жақта қазақтар сол ол жақта қазақтар сол әйтеуір кәсіп не кәсіп мал баға ма жер себе ма әйтеуір сөйтіп тыныш жүрген адамдар ғой әпекем өзі дүкен ашып сол мәгезінің арқасында күнін көріп жүрген әйтеуір неменеге өйтіп мейлі мектебінде жоқ болды жарайды дедік те құрсын оқымаса оқымай ақ қойсын деп қытайша оқыса да мейлі деп әйтеуір тып тыныш күнін көре берсін мейлі ғой иә шекараны ашып жіберу керек кет жүгір көзіңмен көрінбей деп алатын жерінде тартып тартып алып болды ғой бетін жайлаудың бәрін алып болды бұрын деген ана қабанбай жайлау деген қандай керемет жайлау қазақтардың бәрі қуып шығып кейде көрсем жүрегім бауырып алған ана кісінің ескерткішін алып тастағанда мен көп бүгін отырып жыладым осында сол жерге кішкентай күнімізде барып деген бүтін күйін ашқанда қазақтардың бәрі сонда болады е қазақстанда мына алматының ортасында қытайдың атында көше бар ғой ешкім ешкім ештеме деп тескен жоқ қой оған алып таста деген жоқ мына біздің неге президентіміз жоқ дегенде қазақтарды қорламаңдар болмаса бір ауыз ескертусіз айтпайды неге деймін тоба кейде осы қайда баратыныңды да білмей қаласың әзір енді ол жақтағы қазақтар сондай қорқытып қинап жатса неге обал емес па деп өзіміздің де телефон тексеріп сағат сайын минут сайын қамшы жіберуші еді ғой қытайда мен ойлаймын да сол кезде жүрегім аузымнан шығып кете жаздайтын қазір ол жақтағылар қамшы жатыр екен е оңай болып тұрған жоқ ол жақтағы қазақтарға да мына жақтағы қазақтар да оңай болып тұрған жоқ қиын болды бұл қазақ болғаны үшін көрікті көретін болды ғой әйтеуір мүмкін сол ана қабанбайдың ескерткішін құлатқанын біреу жолдап берді деп соныларды тексеріп сол сен сол жақтағылармен хабарласасың деп қайтадан қанын ішіп жатқан шығар өтірік ауру жоқ ауру бар ауру бар ауру болса ел қырылып қалмай ма өздерінің қытайлар келеді мына тұрған қорғас шекарадан өтпей сонда басқа шекарадан өтсе ауру жұқпай қала ма екен иә 10 мың 15 мың юаньға бір адамға билет 10 мың 15 мың юань деген сомдық емес па иә бірақ бір семья үш төрт семья болса оның тек осы жақтан үй алатын ақшасын жолына береміз ба дейді да елдер қорқады келгеннен одан кейін деген паспортты таратып отырмапты ғой ол жақта паспорт деген нәрсені ауызға да ала алмайсың елдерден сұрасаң мына қорғаспенен жіберсе жаяу ақ келе салатын жер ғой өте салатын асырап айтсаң шекарадан жаяу өте салатын жер ғой иә жап жақын жер ар жағынан қорғаста келсе ғана болды иә соны ашпай отыр ғой мейлі кет деу керек та тек арада ауру қате арада кіргізбей қойса болады ғой сонда бүтін мемлекетке барып жатқанда осы қытайда ғана ауру өтіріктен ана жерде ауруымен мен айтамын өтірік қойшы мыналарынікі деген иә әзір қаншама қазақты сол жақта дегенің әуе үйін сатып жіберген қазақтар деген қайтадан үй ала алмай ақшасын қашылап жіберіп соны білмейді дейсің ба әдейі тентірету ғой солар иә енді шекараны ашпағанымен қоймай сен бір болайықты көрдің бірдеңе бірдеңе деп неге өздері шығарады соны бір болайықты сол жаққа шығармау керек қой әдетте бірдеңе шығарсақ соны тексеріп қаншама рет көрінім санын төмендетіп тастайды да о да бір неге шақырып жатқан жоқ дінге шақырып жатқан жоқ саясатқа шақырып жатқан жоқ
болмайтын нәрсеге сылтау айтады да тұр. Ондай жаңағы бұл сая заң бойынша болмайтын болса ұқтыру шығарсын, одан кейін ұқтыру шығарып, міне бүгін ұқтыру шықты, енді келесі аптадан бастап немесе келесі айдан бастап осындай нені көрген адамдар заң бойынша жауапқа тартылады деп, не болмаса заң менен жаңағы шығармайтын қып тыйым салып тастасын. Үйтпейді ғой, үйтпейді да аяқ астынан келіп анау болмайды мынау болмайды деп жаңағы не қылады ғой. Сол қарындасым, онда жаңа мына аудионы сенің атың айтылған жоқ, ештеңе айтылған жоқ, жариялауға бола ма? Жариялай беріңіз. Жақсы, онда жариялай ма? Жақсы, хабарласып тұр маған, келген кезде осы хабарласа керек ма? Мақұл, жақсы мақұл. жақсы.
Қолдан кешегі коммунистердің ұлы көсеміне балама ешбір қателеспейтін, сондықтан жалпыға ортақ конституциялық заңдар мен ережелерден мүлде жоғары тұратын абсолютті билік иесі ретінде нұр сәулелі, сұлтан мәртебелі елбасының ұлылығын Сталинге тең таппай қиналған Жамбыл Жыраушақ қиналған қазақты көріп біз де қиналып отырмыз. 19-шы ғасырдың өркениетті әлемінің бір мүшесі болса да, масаң ұйқыдан маужыраған қазағыма жеке басқа табыну деген сүркейлі сөздің пайда болу тарихын, кешегі сталиндік зұлматқа 1956 жылы бүкіл кеңес елін билеп төстеп тұрған Қазақстанның коммунистік партия бюросының бағасын ұсына отырып, бүгінгі реал өміріміздегі келеңсіздіктерді салыстыра ескерткіміз келді. Жеке адамға табынушылық, көрнекті адамдар тарихи процеске шешуші ықпал жасайды деп, жеке адамның алдында бас ию, оны қошеметтеуді, уағыздауды көрсететін ұғым. Жеке адамға табыну идеясы менен практикасы ерте заманнан бері келе жатыр. Халықты ол кезде діни және зиялылар өкіметінің өкілдері қателеспейтін, жаңылыспайтын ерекше адамдар деп құлдық руға зорлап көндірді. Кейінірек жеке адамға табыну идеясы идеалистік буржуазия философияда қоғамдық өмірдегі объективті заңдылықты жоққа шығарып, жеке адамның зорлық зомбылығын ақтайтын идея ретінде қалыптасты. Марксизм-ленинизм жеке адамға табынудың қандай түріне болса да қарсы, оны тарихты материалистік тұрғыдан түсінумен де социалистік қоғамның демократиялық мәнімен де сыйласпайтын ұғым деп есептейді. Марксизм-ленинизм классиктері бедел атаулыларға ескі наным мен бас иуге дейін баратын жеке адамға табынудың қандай да бір түріне болмасын қарсы пікірлерде болды. Коммунизм жаулары біздің елімізді кезінде орын алған Сталиннің жеке басына табынушылықты социалистік қоғамдық құрылысқа байланысты болады деп түсіндіруге тырысады. Ал шын мәніне келгенде, мұның өзі ерекше жағдайдан туған құбылыс еді. Біздің елімізде дүние жүзіндегі тұңғыш социалистік қоғам темірдей берік тәртіп сақтауды және партиялық мемлекеттік басшылықты бір орталыққа бағындыруды қажет еткен капиталистік қоршау менен қатаң экономикалық блокада жағдайында орнатылды. Иосиф Виссарионович Сталиннің жеке басына табынушылық осындай күрделі ауыр жағдайда пайда болды. Партиямыз жеке адамға табынушылықты батыл сынады. КПСС-тің орталық комиссиясы жеке адамға табынушылықты және оның зардаптарын жою туралы 1956 жылы июнь қаулысында жеке адамға табынушылықтың объективтік жағдайларын, сондай-ақ Сталиннің жеке басының қасиеттеріне байланысты кейбір субъективті факторларды талдап, жеке адамға табынушылықтың материалистік позициядан таюға тарихи нағыз жасаушы халық бұқарасының белсенділігі менен бастамасын бағамалауға әкеліп соқтыртатын аш көрсетті. Қазақ Совет энциклопедиясы 4-ші том, Алматы 1974 жыл, 361-ші бет қаз қалпында көшірілді. 21-ші ғасырда өмір сүріп жатқан қазақ азаматтары сонау 1974 жылы баспадан шыққан энциклопедияның әр бір сөзін ұқыптай оқып, бүгінгі конституциялық заң ережелеріміздің қалай бұрмаланып өзгертірілгенін санамаласақ, есептен жаңылып басымыз айналып кететін шығар. Сөзді Қазақстан Республикасы конституциясынан бастағанда назарларыңызға 2019 жыл Конституция күніне орай сөйлеген сөзінде президенттің Қазақстан конституциясына ешқандай өзгертулер енгізілмейді және оның қажеті де жоқ дей келе, конституцияға өзгерістер енгізу туралы айтып жүргендердің барлығы іблістің әрекеті деп мәлімдеген болатын. Конституцияға өзгерістер енгізу туралы айтып жүргендердің барлығы іблістің әрекеті деп мәлімдеген болатын. Солаяқ дейін десек, соған дейінгі жағдайымыз мынадай екен. Қазақстан Республикасы конституциясына осы жылдарда 5 рет 1998 жылы, 2007 жылы, 2011 жылы,
2017 жыл және 2019 жылдар енгізілген өзгертірулер менен толықтырулар бойынша 55 статияға 1100 толықтырулар менен өзгертірулер енгізгендерді де ібілістер қатарына қосу керек болатын шығар. Солардың ішінде 1998 жылы ең негізгі 19 заңға түбірлі өзгерістер жасалыпты. Соңғы өзгеріс 2019 жылғы 20 наурыздағы Конституциялық кеңестің «Вносимые в Конституцию Республики Казахстан Астана, Нур-Султан, связями с признанием исторической роли и увековечиванием заслуг первого президента Республики Казахстан перед народом Казахстана не затрагивает вопросы независимости государства, территориальной целостности республики, формы ее правления, а также основополагающие принципы деятельности республики, заложенные основателем независимого Казахстана, первым президентом Республики Казахстан Елбаса. Біздің ләппай тақсырға әбден машыққан маслихатшылар менен парламенттегілердің жағымпаздықтың әлемде жоқ үлгісін көрсетіп, Астананың жаңа атауын Нұрсұлтан деп жазуды, әу бастан Нұрсұлтан деп қойған ата-анасы көрегендік пен арабтың нұр деген сөзінің свет, сияние екен, ал Султан власти немесе правитель екенін біліп әдейі Нұрсұлтан деп қойғанын еске алса керек. Қазағым-ау, бұл сорақылықты қара орыс депутаттар қошемет үшін айта салған түсінбестік дейін десек, республикалық аномастикалық комиссия алақайлап бұл сандырақты заңдастырып бергеніне куә болып отырмыз. Жаңа президенттің таққа отырар отырмастан шығарған указы бойынша өзгертілген қала, көше, оқу орындары менен мәдениет мекемелері, вокзалдар менен аэродромдар, станция бекеттері тағы басқа сансыз жаңа атауларды жабдықтап орнатуға шамасы 125 миллион доллар, 47 миллиард 301 миллион 250 мың теңге жұмсалатын көрінеді. Мынау кедейшілік, қымбатшылық, ауру, сырқау алқымдап тұрған қазақ халқы жағымпаздарға қарғыстан басқа не айтар дейсің? Басқасын айтпағанда, соңғы 15-20 жылда парламент қабылдаған конституциялық өзгертірулер менен толықтырулардың басым көпшілігі тұңғыш президент елбасының абыройын асқақтатып қана қоймай, оның жеке басына табынудың диктатор Иосиф Виссарионович Сталиннен де сорақы түрлерін заңдастыратын толып жатқан заңсымақтардың жалпы тізімі 10-нан асады екен. Атап айтқанда, осы өзгертірулер мен толықтырулар тұңғыш президент лидер нацияды және оның қазақ халқының бар байлығын озбырлықпен иемденіп алған отбасы мүшелері менен бар билікті басып алған қылмыстық топты қайткенде тарихтың бүгінгі және ертеңгі әділ жазасын құтқарып қалудың барлық айла шарғысын заңдастырудан басқа еш нәрсе де емес екенін бұдан 11 жыл бұрын, нақты 21 май 2010 жылы қабылданған заңдағы «Что глава государства и члены его семьи полностью освобождается от уголовной ответственности» дей келіп, ответственность за порчу изображения первого президента Казахстана, публичное оскорбление и искажение фактов его биографии, тағы басқа қатаң ескертулер менен көруге болады. Қадірлі отандастар, бізге мыңдаған жылдардан бері өмір сүрген адамзат баласы басынан өткерген қанды тарихқа көз жіберсек, алтын тақтан айырылмау үшін тіпті қара жер қойнынан кіргеннен кейін де мәңгілік өмірден дәмелі сан диктаторлардың тағдыры бүгінгі өлмес өмір арқанына жармасқан көсемдерге сабақ болған екен, сабақ болмаған екен. Ағылшынның ұлы ақыны Лорд Байронның өмір арқан жабысып ұшына соңғы түйін қолдан шықпаса екен деп
дейтін орындалмас арманға алданған лидерлер, патшалар мен хандар пролетариаттық ұлы көсемдерді аяп жаның ашы декен. Мәңгілік тек жаратушы Аллаға ғана жарасады. Ұлы Абайша айтар болсақ, адамзат бүгін адам, ертең топырақ. Бүгінгі өмір жарқылдар алдар бірақ, ертең өзің қайдасың білемісің, өлмек үшін туғансың, ойлан шырақ. Дегенмен, өлімнің де қадірлісі мен қадірсізі де болатын ұмытпауымыз керек. 21-ші ғасыр диктаторлар мен коммунист көсемдердің миллион, миллиардтарға тұрғызылған сан мың ескерткіштерін талқандап, олардың ат атауларын қайта жаңғыртудан басқа игілікті, сауапты қарыз парыздарда аз емес еді ғой. Лидер нацияды ойлап тапқандар қай ұлттың, қай нацидің қателеспейтін, жаңылыспайтын ерекше адамы дегісі келген. Жеке адамға табынушылықты, жеке адамның алдында бас ию, оны қошеметтеуді, уағыздауды және жеке адамның зорлық зомбылығын ақтайтын идея ретінде айыпталғанын білмегеніме, біз осындай шектен шыққан мәңгүрттікті заңдастыру арқылы 21-ші ғасырдағы өркениетті әлем алдында ұятты болып отырмын. Қазақ халқы кешегі Алматыдағы Брежнев алаңындағы қанға боялған қыршын қыз жігіттерімізбен Қайрат Рысқұлбек, Ләззат Асанова, тағы басқа жаныштауға бұйрық берген қанды қолдар әлі әділ сотқа тартылған жоқ. Ал айдың, күннің аманында тәуелсіз елінің босағасын бекітіп, шаңырағын көтеруге барын салып күрескен Алтынбек Сәрсенбаев, Заманбек Нұрқадиловтардың қанды қол қонукерлерінен құн сұрайтын күн қашан келеді? Жаңа өзенде қанға боялған сансыз қазақ бозақтарының қонын кімден сұрайтынын жақсы білетін қазақтар тек уақыт деген әділ төрешінің үкімін тағатсыздана күтуде. Ал қазақтың жер асты, жер үсті байлығын талан тараж қылып, талтаңдап жүрген аш көз байшыкештерден есеп алатын күн әлақ келеді. Сол кезде кімнің кім екені белгілі болады. Жеке адамға табынушылықты айыптап, әшкерелеп, тарих үкімін жариялайтын энциклопедиялардың жаңа